18 азама техникалық және кәсіптік білімен қысқа мерзімді кәсіптік оқумен қамтамасыз ету бойынша сертификаттарға ие болды. Салтанатты шара Болашақ колледжіне нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы шеңберінде жүзеге асты. Жалпы қала көлемінде аталған бағдарлама аясында 1005 азамат оқытылады деп жоспарланған. Олардан 7 оқу орындарына 15 мамандық бойынша 611 азамат дәріс алса, 605 азамат бүгінгі таңда оқуларын жалғастыруда. Бүгінгі куәлікке болғандар негізінен шаштар азаматилер, маникюр шебері, автоколик жөндеу слесары, кондитер және аспазшылар. Кәсіптік білім даярлау куәлігі Дүйсенбай Абзал Исетовичке автоколикті слесары біліктілігі біліктілік комиссиясының 2018 жылғы шешіміне келіп отыр. Бейсеков Абылайхан Серикевичке автоколик слесаря біліктілігі біліктілік комиссиясының шешіміне келіп отыр. Шайлық курсы нәтижелі тамамдағандардың бірі Гүлзат. Бала күтімен үйде отырған ана бағдарлама жайында танысынан естіп келген. Ал бүгін атаулы мамандықтың куәлігін алып, қуанышты күйде. Ендігі кезекте жұмысқа орналаспақ ниетте. Нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасын өзімнің туған сіңлімнен естіп, үйде бала күту уақытысында отырған кезінде естіген едім. Естіп, осылай жазылып, 3 ай бойы оқып шықтым. Осы бағдарламаны арнайы қолы бос отырған аналарға арнайылы шығарған елбасымызға рахметімізді айтамыз. Бізді осылай оқытып, үш ай бойы бізді оқытып, нәтиже шығарған осы Болашақ колледжінің директоріне арнайы рахметімізді айтамыз. Рахмет, жұмыспен қамтуға рахмет, осындай бағдарламалар шығарып бізге өз кәсіптік біліктілігімізді ары қарай жетілдіріп, осы бағдарлама бойынша жұмыс жасаймыз деп үміттенеміз, нанымызды табамыз деп ойлаймыз. Айта кетсек, аталған мамандықтар бүгінгі таңда үлкен сұранысқа ие, соның ішінде автоколик жөндеу слесары. Мамандықтың қыр-сырын үйреткен оқытушы Алмас та үш айлық курстан тәлім алғандар қазірдің өзінде жұмысқа орналасып кеткендігін айтуда. Үш айлық 10 күндік курс өткіздік. Осы жерде енді біз рахметімізді айтамыз, мына техникалық жөндеу орталықтарына СКО деп айтамыз. Енді сол жерде балдар өзінің біліктілігін арттырды, үлкен тәжірибе алды, жұмысқа қабылданған оқушылар өте көп бізде. 20 бала оқыса, соның 17-сі аяқтап бітірді, соның 7-і жұмысқа орналасты. Осы Түркістан облысының Түркістан қаласында үлкен техникалық жөндеу орталықтарында біздің оқушыларымыз тең дәрежелі үлкен биіктерден көрініп, өздерінің білімдерін арттырып, сол жерлерде тәжірибені өте жоғары деңгейде өткізді. Енді осы мамандық бойынша қазіргі таңда көліктер логистикасы деген даму үстінде, мына Батыс Қытай, Батыс Еуропада үлкен жолдар салынып жатыр, сол жолдардың бойларында үлкен орталықтар ашылады. Осы балдарымыз аман есен бітірген, солар енді Құдай қаласа жұмысқа. Бізде 17 бала бітірді, толық оқуын аяқтап, орташа жоғары деген бағамен бітірді. Айта кететін жайт, мұнда практика жүзінде арнайы бөлмелер жабдықталып іске қосылған. Мәселен, мына бөлмеде шаштараз, маникюр шеберлері біліктілігінен дәріс алғандар тәжірибеден өткен. Осыған сәйкес аталған оқу орнының басшысы, тек оқыту сертификатын берумен шектелмейміз. Олардың жұмысқа орналасуына да ықпал жасап, алдағы уақытта қадағалап отыратын боламыз дейді. Біз халықты жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша, мынау елбасымыздың бағдарламасына сәйкес, үш айлық курстарды сәтті тапсырған түлектерімізге арнайы куәлік тапсырып жатырмыз. Биыл бізге 118 бала осындай арнайы курстан өтіп, өздерінің біліктілігін дәлелдеп, біліктілік комиссиясының шешімі бойынша өздерінің сертификаттарын, куәліктерін табыс етіліп жатыр салтанатты. Бізде дайындалған
мамандықтарды айтып беретін болсақ, олар кондитер мамандығы дайындалды, автокөлік жөндеу слесарі, маникюр шебері және шаштараз модельер деген мамандықтар бойынша біз оқушыларды дайындап, үш айлық курстан өткізіп, біліктілігімен комиссияның шешімімен оларға арнайы көлікті табыс етіп, қазір үлкен жұмысқа жол ашып беріп жатырмыз. Осылайша өрбіген салтанатты шара соңы концерттік бағдарламаға жалғасты. Ендігі кезекте біліктілігін жетілдіргендер куәліктермен жұмысқа орналасып, өз нәпақасын тауып кетсе, үміттің ақталғаны. Ақерке Жұмабайқызы, Әбубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.